Қарағанды облысында соңғы 5 айда балалардың қатысуымен 49 жол көлік оқиғасы тіркелсе, суға түсу маусымы ашылғалы бері республика бойынша 5 бала суға кеткен. Демалыс мезгіліндегі осындай оқиғалардың алдын алу мақсатында облыстық білім басқармасы мен ішкі істер департаментінің мамандары қауіпсіз жаз деп аталатын акция жұмысын бастады. Жаз шығып оқу аяқталғаннан кейін мектеп жасындағы балалар лагерлермен басқа да демалыс орындарына аттанады. Дәл осы мезгілде жыл сайын балалардың қатысуымен болатын төтенше жағдайлар саны көбейіп келеді. Мысалға шомылу маусымы кезеңде еліміз бойынша жыл сайын 300-ге тарта адам суға кетсе, оның жартысына жуығы жас балалар. Қарағанды облыстық білім басқармасы, ішкі істер департаменті мен құтқару қызметі төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында жыл сайын қауіпсіз жаз акциясын бастады. Бұл акция мақсаты негізі балалардың құқықтық білімдерін арттыру болып табылады. Яғни суда өз-өздерін қалай ұстау керек, жол жүру ережелерін қайталап, нақтылап айтып кету болып табылады. Ұйымдастырушылар білім басқармасы және Қарағанды облысының ішкі істер департаменті, денсаулық сақтау басқармасы, өрт сөндіру, судағы қауіпсіздік басқармасы бізге өз көмектерін тигізуде. Номері 92-ші гимназияның 2-ші сынып оқушысы Жұмас Аблайда бүгінгі акцияға қатысушылардың бірі. Демалыс маусымында жергілікті лагерлердің біріне баруды жоспарлаған Аблай, мамандар айтқан қауіпсіздік ережелерімен толық танысып, білмейтін тұстарын тағы бір пысықтап жатыр. Бүгін орталық саябақта қауіпсіздік ережелеріне байланысты іс-шара өтіп жатыр. Қауіпсіздік ережелері өрттен, судан сақтануды бәрін үйрендік. Ата-анамен жүру керек екенін білдім. Біз үшін қауіпсіздік ережелері өте маңызды. Ал жаз басталса қызметтері қыза түсетін құтқарушылар болса, жол жүргенде суға шомылғанда сақталмайтын қарапайым қағидалардың соңы орын толмас жағдайларға алып келетінін айтады. Сондықтан мамандар балалар мен ата-аналарға демалу маусымында барынша сақтық шараларын сақтауға шақырады. Наша цель. Біздің құтқару тобы жаз бойы қызу жұмыс атқарады. Себебі дәл осы мезгілде суға бату оқиғалы жиі кездеседі. Ата-аналарға айтарым, үлкен көл айдарында барған кезде балалары қараусыз қалдырмау керек. Себебі суға бату дегеніңіз қас қағым сәтте орындалатын жағдай. Департамент ПЧС Карагандинской области. Қарағанды облыстық төтенше жағдайлар департаменті жаз мезгіліндегі қауіпсіздік шараларын сақтауға шақырады. Себебі осы кезеңде өрт шығу қауіпті 2 есе жоғарылайды. Сондай-ақ демалыс кезеңі болғандықтан көліктер қозғалысы да артауына байланысты жол апаттарында жиілейді. Сондықтан тұрғындарға барынша балаларыңызға сақ болуларыңызды сұраймыз. Сондай-ақ іс-шара барысында арнайы балалар үшін дайындалған қауіпсіздік ережелері тақырыбындағы танымдық қойылымдар мен бірқатар ережелер де көрсетілді. Акция соңында қала мектептерінен келген 500-ден аса балаға түнде де күндіз де жарқырап жанатын арнайы жапсырма қағаздары таратылды. Бұл жапсырмалар жол бойында кетіп бара жатқан балаларды айшықтап көрсетіп тұратын болады. Айта кетейік, аталмыш акция маусым айынан бастап тамыз айының соңына дейін жалғасатын болады. Жанайдар Мәкен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы.